Сәлем достар, сіздермен мен Мадина Дәулетбек қызы. Бүгін барахолка базарын аралайық деп шықтық. Менімен бірге базар аралауға дайынсыздар ма? Базар араламас бұрын менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лайктарыңызды басып қойыңыздар. Ал ендеше кеттік, барахолка базарын аралап келейік. Біз базарға газ пеш алайық деп шыққанбыз. Технодомда, Каспийде 235 мың деп тұрған бескапырлы газдарды осы Сәлемде, Яланда қаншаға сатады екен, соған бағасын салыстырайық деп шықты. Егер де бағасы нормальный болып жатса, бір газ пеш алайық дедік. Негізі супап Технодомға қарағанда осы Яланнан заттар алсаңыздар үйлеріңізге, содан кейін мына төмен жағында Сәлем бар. Сәлемде де үйге қажетті заттар бар. Сол Сәлемнен алсаңыздар, екесе арзанға аласыздар. Менің видеомды басқа қаладан адамдар көріп отырса, бұл қай базар десеңіздер, бұл Алматыдағы барахолка базары. Біз қазір осымен жоғары қаратай жолдың арғы бетіне өтеміз да, содан жоғары қаратай Ялян жаққа қарай барамыз. Сол Яляннан бастап аралаймыз. Ялянға кетіп бара жатқандағы жолда шторлар сатады. Заказбен штор тіксеңіздер болады. Арзан бағада тігіп береді. Содан кейін кілемдер бар үйлеріңізге. Десеңіздер, детский кілемдер бар. Неше түрлі кілемдер бар. Барахолка базарында көбінесе түріктер, содан кейін кореецтер бар. Ялян деген базардың ішінде, в общем, продавецтердің көбі кореецтер. Олар қайдан жүрген білмеймін. Ялян жаққа келе жатсақ, Стамбулдың нандарын алып келіп қойыпты. Сіздер киноларда көруші едіңіздер ғой. Бұлар бізге де жетіпті. Мынаның бір талы 300 теңге екен. Сатып алдым, дәмін көрейін деп. Дәмі бірақ күшті екен. Сомен астындағы 300 теңгелігінен алдым, кальцо сияқты. Содан кейін үстінде тағы да бар екен, шоколадный бар екен, шоколад қосқан. Сомен не керек, Ялянға да жеттік. Ялян, Алматыдағы Ялян деген базар осы болады, достар. Алматының ауа райы тез бұзылады ғой. Біресе күн шығып тұрады. Бізде аяқ асты жаңбыр жауып кетеді. Енді қазір көктем кезі жаңбырлы маусым ғой. Бірақ жаңбырға да қарамай осы Ялянның ішін бәрін аралап, бағаларын салыстырайық дедік. Өздеріңіз көріп отырғандай, міне Ялянның ішінде бәрі бар. Не керек? Енді выгодно бағаға ала аласыз да. Мына жерде мына үлкен телевизорларды 250 мыңға алуға болады. Сіз бұл телевизорларды Технодомнан, Сылпақтан жоқ дегенде 400 мыңға аласыз. Егерде наличка ақшаңыз болса, осы жерден арзан бағада алсаңыз болады. Вот такой. Сок Жамалка город.
сигнализации по 12 500 тенге. Систем сигнализации аларм. Мыналар қаншадан 4 кампырлы? 95 мың ба? Сонымен бұл жерде 4 кампырлы газдар 95 мыңнан басталады екен, ал 5 кампырлы газдар 190 мың, 200 мың екен. Енді бұл жер кішкене қымбат деп, біз Яляннан Сәлемге қарай жол тарттық. Сәлемде көрейік, Сәлемнен может арзанға шығып қала ма деп. Ақыры келгеннен кейін барлығының бағасын бір салыстырып шығайық дедік. Сонымен қазір Сәлемнен көреміз. Енді Яляннан шығып Сәлемге қарай келдік. Сәлемде осындай кіріп келе жатқан жағында мебельдер бар. Сол мебельдердің де бағасын салыстырып, бір қарап шығайық деп, мебельдерді де қарап шықтық. Көріп тұрғандарыңыздай, кухняға мебельдер бар, спальняға, кішкентай столдар, стульчиктер, тартпасы бар, шкафтар. Қандай мебель жасатқыңыз келеді, осы Сәлем базарына келсеңіздер, заказбен күштеп тұрып мебельдеріңізді жасап береді. Сонымен Сәлем базарына келіп, осы жерден 5 кампырлы газды 180 мыңға алдық. Ал сіздер осы газды басқа жерден қаншаға алдыңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Келесі видеомда кездескенше күн жақсы болсын.